Ең бірінші Медет, иә? Әйеліңізбен келіңіз. Нұрғазы ма? Нұреке, келіңіздер орда. Мына жерге тұрайық. Әйелі ана жаққа қарай барыңыз. Мәке, сен осында қал. Сіз жұбай мына жерге тұра беріңіз, ана Беріктердің жанына. Нұреке, мына жерге кел. Былай, екеуің бір-біріңе қарап. О, мынаны киіп алыңдар белдеріңе. Белімізге киеміз. Түш. Ал, қазір ой, Нұреке, жоғары жақтан кисейші. Белге. Ана жаққа қарай барыңыз. Әйелдерімізге қараймыз. Әйелдеріңе қараңдар. Әйеліңе қарасай. Ей, әйеліңе қарасай. Ей, қарасай бүйт. Мынауың қызық қой. Әйеліне қалай қалай қарайды. Мен қазір 1, 2, 3 дегенде тартамыз. Ары тұрыңыз, ары, ары. Түш. Тыныш. Қолмен тартпаймыз. Нұреке, алда қарай тұр. Қолмен ұстамаймыз. Арқанды жіберіңдер, қолмен ұстамаймыз. Жігітше, бел қолмен ұстамаймыз. Ой, түспейді, жібер, мен білемін ғой. Тартқан кезде қайда түседі? Ал, Нұреке, әруақ Құдай жар болсын. Алдыға қарай. Жоқ, мынаның весіне қарап айтып жатырмын да, просто саған. Әйелдеріне кім бірінші барып, бетінен сүйеді, сол жеңімпаз. Дайынбыз ба? 1. Ей, ұстама деймін. 1, 2, 3, тарт! Ей, жібер. Ей, ей, тарт! Ей! Сүй бетінен, бетінен сүй. Ой. Нұрғазы, саған сен тұрған мен де жындымын ғой. Қолымен ұстағанның өзіне тартамады мынау. Болды. Мына финалда, Мәке, сен финалдасың. Риза мынау, абарып біреу тартқанына риза болып жүрді. Ал, келіңіздер, Чина. Кім еді? Ал. Кім? Әділет. Чинаның әйелі мына жаққа қарай. Мә, ки. Ой, Әділет. Чинаң смело тұр ғой. Сен сүйреп кетемін деп тұр ғой. Давай, Әділет. Көмектесем. Әйелің қайда? Кішкене алда қарай тұрыңыз. О. Ал, Чина, давай. Әйеліңе қарай, әйеліңе қарай. Мынаның бәрі неме? Қырмен туған ба? Ары қарасаң. О, осылай. Ал, Әділет. Ей, жаным, жаным ашып тұр саған. Кеттік. 1, 2, 3. Ей, ей, ей. Ойбай, болды. Мына әйелін сүйеді екен мынау. Жоқ, тұра беріңіз, тұра беріңіз. О, кел. Енді көрейік Чинаның жаңағындай жұлқынғанын. Мә. Чинаның тартысы жаман екен. Сразу кикдаун басады екен. Сен былай кішкене алда қарай. О, болды. Сен қозғалмай тұрып көрші. Ай, я деп қояды, қазір сүйреп кетеді анау. Ал, дайындалыңдар. 1. Қолмен ұстамаймыз. 2, 3, тарт! Ей, тарт! Ей, тарт! Ей, тарт! Ей! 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 Ей, мына толық жоқ мына. Ой! Чина, не болды? Позор қылдың ғой бізді. Әкел. Ал, енді финал. Берік пен Медет тартады енді. Ой, анау шешінді ғой. Ойбай, ой. Қой, ей, ашуың бас. Кел, Мәке, кел. Енді белмен емес, мойынмен. Мына мойындарыңа салыңдар. О, мінекей бір UFC-да жүргендей болдыңдар ғой. Мойынға былайынан, рубашканың астына. Ей, қылқынып өлесің ғой олай. Былай, қара, Берікке қара. Берікке қара. Ха, бүйтін мойынға салыңдар, мына рубашканы көтер. Әйел артқа қарай барыңыз. Мойнын қиясың. Сенің тойың екен деп анау тартпай қояды деп түсін бе? О, Берік, Құдай жар болсын саған. Тартасың ба? Мынаның тойы ғой, тартпай қойдым деген болмасын. Ал, дауыс беріп қояйық. Берік дегендер қайда? Ойбай, бір Трояның стадионына кіріп кеткендей болдық қой. Медет дегендер бар ма? Жаным, бауыр. Жаным ашып тұр саған. Кеттік. Бәріміз Берік деп айқайлаймыз. 1, 2, 3, тарт! Көтерші Ей, тарт! досым, еңсеңді Тарт! биік. Берік ұста, шаттықтың күйі Ей, мына түрің бар, ана түрің бар, болса да ой. Досым, Тарт, тарт. қуаншы Тарт. түрменіп, Тарт. досым деп Ей, сені көріп, ей. Маған делеміреніп Тарт. тамсанады. Тарт, Берік, тарт. Сен үшін ән жазамын, Ей, ей. сыйлаймын ән Ойбай. ғажабын. Қосылсын осы Ойбай, мынада ұят жоқ екен ғой. Рахмет. Досымның тойы ғой деп бір тартпай қоюға болмайды ғой. Рахмет.